ДНК дезоксирибонуклеин қышқылы. Бұл біздің генетикалық мәліметтеріміздің жолсерігі және барлық ұрпақтан ұрпаққа беріліп отырады. Ағзамыздың қан жасушасынан өзге барлық жасушасы біздің ДНК көшірмесіне ие. Адам баласы ұрықтану кезінде әкесі мен анасынан дайын қалады. Біздің әрқайсымызда 23 хромосома бар. Оның әрбір жұмының бірі әкесінің екінші анасынан алынған. Бұл 23 хромосома ядролық ДНК ретінде де белгілі. Себебі ол әрбір жасушаның ядросында қанның қызыл жасушасынан өзге жатады. 23-ші хромосома бұл жыныстық хромосома. Анадан әр қашанда X хромосома алынады, ал әкеден бала X хромосомасын немесе Y хромосомасын еншілеуі мүмкін. Әкеден алынған X хромосома ол қиылса отырып XX-ке айналады да әйел жынысына тән болады. Y хромосома ол қиылса отырып XY-ке айналады да сәбиге ер жынысын беретін болады. Біз сонымен қатар еркектен берілмей, тек анадан ғана берілетін митохондриалды ДНК мирас тұтамыз. Митохондриалды ДНК жасуша ядросының сыртында орналасқан. ДНК 4 негіздемеден тұрады. Аденин, цитозин, тимин және гуанин. Бұл негіздемелердің реті ДНК басары деп аталады. Әр кезде оның салалық негізі шиыршықтың бір жағында болғанда, оның қосымша негізі екінші жағында орналасады. Гуанин әр қашан цитозинмен, ал тимин адениннен жұп құрайды. Сондықтан да кез келген осы шиыршықпен ДНК басарын жаза аламыз. Ген. Ген дегеніміз не? Барлық жерде ген туралы айтылады. Гендер бұл ақуызды РНК кодтау туралы мәліметтер жинақталған. ДНК-ның белгілері бір бөлшектері. Гендер ағзада және сыртқы белгілерде болып жатқан барлық үдерістерге жауапты. Көздің түсіне, мұрынның пішініне және тағы басқа. Тіпті мінез-құлықта тұқым қуалай отырып генмен анықталады. Бірақ та ДНК-ның көп бөлігінде ген жоқ болғандықтан оны қоқыс бөлігі деп атайды. Барлық хромосомалар араласуға ұшырайды. Сондықтан бұл күрделі үдеріс. Әрбір жұп хромосомалар бір-бірінің түрлі үзінділерімен айырбасталып отырғанда, мыңжылдықтардан мыңжылдықтарға еш өзгермесен ұрпақтан ұрпаққа берілетін бір ғана хромосома бар. Ол жыныстық Y хромосомасы. Бұл қандай хромосома және неге ол бұлай аталады, мұны сіздер кейінірек білерсіздер. Адамның ДНК-сының 8% адамдар ауырған ежелгі вирустардан құралады. Барлық адамдардың ДНК-сының 99% бірдей болып келеді, ал қалған 0,01%-нің түрлі айырмашылықтарды табу жеткілікті. Ал адамның ДНК-сы 50% бананның РНК-сына ұқсастығы жайлы естіген боларсыз. Егер адамның барлық денесіне ДНК клеткаларын тізіп, ұзын жіп жасаса, 10 миллиард миль қашықтықты жетеді екен. Бұл жерден Плутонға барып, қайта оралған мекен. 2 грамм ДНК сандық нұсқада жазылған әлемдегі барлық ақпаратты сыйдыра алады. Адамдар эволюция кезеңдерінде ДНК-ның кейбір кодтарын жоғалтып алуы мүмкін. Соның нәтижесінде физиологиялық өзгерістер орын алады. Гарвардта жасалған тәжірибе барысында 1 грамм ДНК-ға 700 терабайт ақпаратты сақтауға мүмкін болған. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.